Бір қой 99 теңге. Шығыс Қазақстан облысы Күршім ауданының шаруалары қорадағы малын су тегін сатуға мәжбүр. Себеп Қалжыр ауылындағы төрт түлікті тексерген ветеринарлар оның басым бөлігі бруцеллезге шалдыққан деп қорытынды жасаған. Ал ауру малды ет комбинаттарынан өзге ешкім қабылдамайды. Шарасыз тұрғындар арнамызға шағым айтып келді. Осы өңірдегі тілшіміз Берік Көшербаев мән-жайды біліп көрді. Қазір Қалжыр ауылында қаңырап бос қалған қора көп. Сары бауыруының салдарынан жүздеген сиыр мен қой Семей мен Өскемендегі ет комбинаттарына тапсырылған. Үлкен бұқаның құны бұзаудан да төмен болып кетті дейді ашынған тұрғындар. Бір қойдың құны 100 теңгеге де жетпей қалған жайттер де болыпты. Жаңа 99 теңгеге мал өткізсек, ертең 99 теңгеге мен орнына сау мал ала аламын ба мысалы үшін? Шаруаның малды қаншаға сатқанын, шығынға қалай батқанын ет қабылдаушылар жақсы біледі, бірақ олардың өз уәждері бар. Просто кожа и кости. Малдың құрсүйегі мен терісі ғана қалған, оны біз өзіміз сойдық. Бұдан бөлек ауру малдың шек қарнын терісін жою жұмыстарымен де өзіміз айналыстық. Қасапшының еңбегі бар, залалсыздандыру шаралары да тегін емес. Еттің сапасы өте төмен, оны өңдеп тек еттің азығын ғана дайындай аламыз. Адамдар сатып алатын консервілерді мұндай еттен мүлдем жасамаймыз. Шкуры, кости. Ал аудандағы мамандар болса, бруцеллезге шалдыққан қойдың еті міндетті түрде арнайы комбинаттарға тапсырылуы тиіс дейді. Заң солай көрінеді. Ары қарай осы қайта өңдеу кәсіпорнынан өткізілген малдарына үкімет тарапынан 50% нарықтық бағамен төленетін қосымша көмегін тек қана сол кезде ғана бере аламыз. Қалжыр ауылындағы қожалықтар негізінен байыз тұқымды қой өсіреді. Олардың көбін өңірлік жайлау бағдарламасы бойынша несиеге сатып алыпты. Енді төл бере бастаған қойларды сарып деп сойып тастағанына фермерлер күдікпен қарайды. Қазақ баласымыз, біз малды танимыз. Ішкен-ішкен ауру жағдайларын білеміз. Белгі беру керек. Мысалы үшін төл тұстаусы деген сияқты бір сөз. Жаңағы 200-ге жуық малдан бірде бір мал төл тұстаған жоқ. Төрт түліктен айырылған жұрт мал мамандарының ауылға келіп мән жайды түсіндірмегендеріне де қапалы. Біздің өкпеміз ауданның анау ветеринария специалистерінде. Олар не деген бюрократтар, неге жауап бермейді халыққа келіп? Осы айдың басында ауыл шаруашылық министрлігі өткізген жиында кейбір ветеринар мамандардың сау малды ауруға телегені сынға алынған еді. Министр бұл фактілер бойынша тексеру жүргізуді тапсырған болатын. Қалжыр ауылындағы тұрғындар да осындай тексерудің Күршім өңірінде жүргізілуін қалап отыр. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.